Кеш жарык, кадырлы көрөрмен. Амансыздар ма, жакшы адамдар? Бүгүнкү бадарламабыз Кызыл Раушан аны менен танылып, Ямахау менен топту жарган, Балкыя менен Трендтин төрүнөн түшпөй турган жас анчы. Атагы Улан Асыр, аты Улан Асыр, каршы алыңыздар. Улан Асыр, камиев. Oyda dedim birden anamaya sürmeydi eken jürekke ayla xoda şağız maladaya bile çıktım ortağa karay xoda şağa kuşak şaya ey qarında sesimin qalay para gaya esimin balga dişay emes balqıya Kutbaşa bile yıkşı kel bir pardiya Bağıtlı boluğuna men garantiya Balkıya, balkıya Esimin balga dişa yemez balkıya Kutbaşa bile yıkşı kel bir pardiya Bağıtlı boluğuna men garantiya Balkıya, balkıya Zerinin balday Mahabatka jürekim mas Bara jatır teneum kalmay Alma moyun kıyılgan kas Zerin süyse balga dişana Seni süydüm balkıya jan Sıyğa tarttım men padişana Tansuy Esimin balga dişa emes balkıya Kutbaşa bile yıkşı kel bir pardiya Bağıtlı boluğuna men garantiya Balkıya, balkıya Esimin balga dişa emes balkıya Kutbaşa bile yıkşı kel bir pardiya Bağıtlı boluğuna men garantiya Balkıya Dişa emes balkıya Kudaşa bile yıkşı kel bir partiya Bağıtlı boluğuna men garantiya Balkıya, balkıya Esimin balka dişa emes balkıya Kudaşa bile yıkşı kel bir partiya Bağıtlı boluğuna men garantiya Balkıya, balkıya geldi. Hoşemet. Bari geldi, bari geldi. Hoşemet. Ва алейкум ассалам, түрлі торым. Hoş geldiniz. Және де бағдарламамыздың басында осындай алтын ұлды дүниеге келген анаңызға құрмет пен жақсы адамдарым бағдарламасының атынан мына бір әдемі гүл шоған сіздердің хошеметтеріңізбен табыстағым келеді. Hoş geldiniz. Аллаһ ғасыр бауырым. Hoş geldin. Hoş gördük. Barşağınızda assalamu aleyküm. Osulay, jaqsı adamdar bağdarlamasına meni şağırıp jatkandarınızda mıñalğız. Jaqsı adamdardın qatarına qosılğanıma quanıp turım bugün de. Bağdarlaman bastamay turıp, men de arularımızga Kızıl Raushan gülşoqtarın silağın kelip tur. Şırkınay. Olay bolsa, dostlarım, sırım ako. Oy, qanday keremet, köktemniñ kelgenin
Осылай сезінеміз, е, қыздар? Күшті. Құрмет, қошамет. Ой, рахмет, рахмет. Әдемі. Рахмет, бүгінде жалпы балқиясы той өтпейтін болған біліп жүрген шығарсың өзің. Осы шама хит боларын сездің бе басында? Жалпы кімнің әні екен балқия? Балқия әнінің авторы міне төрімізде отыр. Әлжан Нұрлыбек ағам. Ооо, қош келдіңіз. Ол кісінің оң жағында отырған Мирас Асан ағам балқия әнінің сөз авторы. Ааа, қош келдіңіз. Бәрекелді. Бұл кісілермен Әлжан ағадан енді балқияны сатып алдық. Бұл кісі жібереді бізге. Әндерді жібереді. Соның ішінен ұнағанын таңдап отырамыз. Сосын Мирас ағаға жібереміз бірден. Мирас ағамыз көрейін деп шабыт алып кетеді. Бұл кісі шабыт алса, бір сағатта немесе жарты сағатта әннің сөзін жазып тастайды. Ал Назерке ханым екеуміз әннің тақырыбын ақылдасамыз. Бұл не туралы ән болады деген сияқты. Балқия әніне келген кезде осы Назерке ханым айтты. Балқия деп шығарайық. Өйткені басында қыздарға арнайық осы жолы, қыздардың атына деп. Сол кезде Назерке ханым балқия деп айтты. Балқия деп бердік, балқия деп шығардық. Сонымен бір қарасақ тойдың бәрі балқия болып кетіпті. Иә, солай болды. Қыдеке, есіңізде ме? Өткен маусымда жақсы адамдарымның жас әнші эстрадаға енді аяқ басып жатқан осындай ұлан ғасыр баламыз деп сол жерде бір тұсаукесер алғашқы жазған әндерін орындап сөйтіп еді ғой. Мінекей, бір жылға жетер-жетпес уақыттың ішінде қазір ұлан ғасыр Қамиев деп жүректі жаулап өте танымал болдың. Енді танымал емес кезіңізде жас әнші ретінде танытқан осы жақсы адамдарым бағдарламасы болса, қазір енді өзіңізге кәдімгі бір бағдарламаның санын арнап отырмыз. Қандай керемет, иә? Ол деген үлкен еңбек, үлкен ниет бар бұл жерде. Өмірің қаншалықты өзгерді деп айта аласың? Басында бірінші әнмен шығып жатқан кездегі өз-өзімді ұстауыммен өз жаңағы видеоларды көріп отырамын ғой. Қазіргімен салыстырып отырсам, сол нәрселер өзгерген екен. Ол кезде енді ең бірше шығып жүргенде басқаша болады екенсің ғой өзі. Андай бір жанып тұрасың. Сол нәрсе бір басылып бара жатқан сияқты ма, өзі соны байқап жүрмін кейін кезде. Содан кейін бейімді бәрін тоқтатпаймын. Прическа жағынан болсын, стиль жағынан болсын, әйтеуір жаңарып жүрек деп. Және де не өзгергенде негізі ештеңе өзгерген жоқ былайша айтқан кезде. Армандар орындалып жатыр деп айтпасам. Сонда ұлан ғасыр бауырымыздың бала кезіне бір саяхат жасап экранға көз жүгіртсек. Енді анамыз осы жерде ұлан ғасырдың анасы Жанат ханым отыр. Қош келдіңіз. Иә, балаңыздың балалық шағына саяхат жасап біраз фотосуреттерді экраннан тамашалап отырмыз. Көрермендерге де өте қызық. Ұлан ғасыр жайлы толығырақ бір өзіңіз әңгімелеп берсеңіз, балалық шағына саяхат жасап үйдің сүт кенжесі екен, қандай бала болды, жастайынан өнерге құштарлығын байқадыңыз ба? Ұлан ғасыр енді кішкентай кезінен ерке болды. Еркелігі басым болды деп айтам. Өзі сүт кенжем деп жаңа айтып өттіңіз. Бір қызық жері осы төстен шығару. Бір жастан асқанда шығарамыз ғой енді. Бұл бала 2,5 жасында мен қайынапамның үйіне апарып тастадым. Содан бұл бала 3 күннен кейін қайтып келді.
Алып келді барлығы. Мынау қоймай жылап деп. Содан мен сиыр сауып отырған. Бұлан ғасырды алып келген. Сіңілім көтеріп кеп тұр. Сонда маған айтады. Әкел дедім ғой мен саған. Әкел дедім ғой мен саған дейді. Содан жылап қоймағаннан кейін қайтадан үш күннен кейін еміздім. Одан кейін мынау каникул бар ғой Наурызда. Сол Наурыздағы каникулда екінші қайынапамдікіне апарып тастадым. Содан бір 7-8 күн өткеннен кейін телефонмен хабарластым. Сөйлесейін деп. Сонда айтатын ғой, сөйлеспеймін мен олармен. Олар мені тастап кеткен деп. Содан шарым жасында төстен әрең дегенде шығарғанбыз. Уызына жарыған бала дейсіз ғой. Бәрекелді. Анасына жақын шығарып өте. Жақын енді жақын. Екеміз сырласта болдық өзі. Әкесінен жастай қалды, 7 жасында. Содан бауырымда жатып, қасымда болып, солай өскен бала ғой, енді еркелігі де басым болды. Соны кейде Дидар айтады. Бір енді оқы шаруалары болып жүрді ғой, сонда айтады. Сенің балаң деп. Содан енді ана болғаннан кейін кішкене жақсылығын асырасың, жамандығын жасырасың дегендей. Әлбетте. Иә, сонда маған айтқан ғой, сенің балаң деп. Сол енді мектепте жүргенде де бір қызық жайт болды. 9-шы сынып оқиды, өзі орысшаға кішкене шорқақтау болды. Енді есеп айтсам, оқығанда жоқ орыс тілін. Содан экзамен. Орыс тілінің мұғалімі бұған бір билет алғызған. Одан кейін екінші билет алғызған. Содан үшінші билет ал деген кезде бұл тарс етіп есікті жауып шығып кетті. Тура алдымнан шыға келді. Екінші этаждан мен де көтеріліп бара жатқам. Сонда маған айтады. Айт анаған. Қоятын үшін қойсын. Мен кеттім үйге деп. Содан не істерімді білмей мұғалімге бардым. Өзімнің әріптесім ғой. Ан қоятын үшіңді қойып берші деп. Енді үйге барсам, ұйықтап жатыр. Ой жоқ, қана экзамен не болды, ау шаруа жоқ. Әбден маған сені баған ғой енді бір жағынан. Өзіңіз де ұстазсыз ғой, демек. Иә, ұстазбын сол. Аха. Мектепте сол маған әбден сені баған. Балаңызға сабақ бердіңіз бе? Бердім. Қай пәнден? Химиядан. Химия? Зертханалық, практикалық жұмыс деген болады. Бұл жазбайды. Содан өзім жазам. Өзім жазам да. Ой, бұ. Жобалап қойып қоямын бағасын бәрін. Соны бір күні маған айтады. Әбден ерке болыпты ғой. Сен маған неге 5 қоймайсың осы дейді маған. Ананы қараңыз. Сосын мен айттым. Айналайын, саған 4-ті жетеді. Осының өзін әрең қоямын шындығына келгенде. Ұят емес пе ана балалардан? Саған 5 қойып жатсам деп. Сондай қызықтары болды енді. Кенже болғаннан да шығар. Кішкене еркелеттік. Қай пәнді жақсы көрді? Химияны дегізді. Химияны оқымапты, орыс тіліне қатыспапты. Ән сабағын ба, Ұлан ғасыр өзің айта отыр. Қай пәнді ұнаттың? Біздің ауылда ән күй сабағын, технология сабағы бар. Дене шынықтыру дейсің ғой. Дене шынықтыруға мен көп қатыспадым. Өйткені жаңағы форма апаруға ерінетін. Өзің еріншек бала болсың ғой кәдімгі. Ерке. Менің қиялым басқаша болатын. Андай мен кино түсіріп, өзім анау бұрынғы соткалармен, процесс соткалармен андай видео камера болатын. Дидар ағамның айтысынан отырып алып келген. Сондайлармен қиялдап жүретін. Және бір сол қиялыма, арманыма жететініме де бір сенімді болдым ба? Солай бір сол қиялыма қатты беріліп кеттім. Жақсы. Бәрекелді, бәрекелді. Ерке балалық шақ дейсіз ғой. Жанды жарып
Неге күнім қарамайсың өзің шесің Ақ қусың ардайсың сезімімде шығарғайсың өзің шешім Ал ортамызда Дидар Хамиев бауырмыз, хош келдің. Енді біраз ерке болып өскенін естіп атырмыз біраз. Өзің қалай еркелетен дедің бауырыңды? Ал ассалому алейкум баршаңызға. Ұлан ғасырда ерке болды, еркелететінмін деп жаңа анам айтып жатыр ғой. Мен көп еркелеткен жоқпын. Енді бала күнде еркелеттік қой, кішкентай күнде ұстадық, қарадық дегендей. Біраз проблема болды ғой бұлар бізге. Таңертең оятып алып осылар тербеткізіп қоятын. Сол ағам екеуміз кезек-кезек тербетіп, одан кейін енді әжем оянғаннан кейін сол кісіге апарып беріп сөйтетінбіз. Кейін 10 жасында мен ауылда ақындық үйірменің жетекшісі болдым. Облысқа оқушы апару керек болды. Мектепке хат келген ғой енді, облыстық айтыс болады деп. Соған балалар дайындап, жаңағы Айдар інім бар, енді оның өлең жазып жүретіні болатын. Сосын қосымша Ұлан ғасырда дайындап жүрдім апарам деп. Негізі басты үмітім сол Айдарда болды. Айдардың сондай бір ерекше қасиеті бар. Бір күн қағанда отказ бере салады, қолын бірақ сілтейді, қойшы барғым келмейді деп. Сөйтіп бармайтын болды да енді амал жоқ Ұлан ғасырда алып кеттім. Сөйтіп бұл барып сол жерден айтысып орын алып домбыраны құрдыңғырлатып қана қағып барған, сол жерден орын алып өзі бір әсерленіп арқаланып қайтқан болу керек. Бір айдан кейін өзі қызығып жаңағы үлкен айтысқа қатысып, содан кейін осы айтыс сахнасына қадам басты. Менің шәкіртім боп, енді 10 жылдай айтыста жүрді ғой, осы эстрадаға келгенге дейін. Сол кезде енді ол жұмсақтықтан туға болмайды ғой, енді бұл еркелейді жаңағы. Оның үйдегі еркелігі ол сахнаға жүрмейді. Сондықтан кішкене қатты-қатты ұрсатын кездерім болды. Айналып келгенде сол крышасы мама ғой, барып мамаға тығылады. Иә. Сол кезде айтыста қандай болды жетістігі? Айтыста жаман болған жоқ енді. Біздің Қарағандыда өзі Айтбай Жұмағұлов деген ағамыз бар, Тілеген Әділов деген ағамыз бар. Олардың балалары қатысады, осы қатар бәрі.
Солар тай қолындай тепсіп өсті бәрі. Енді біз жүргеннен кейін олар жақсы бір сәтті жұппен жұпталады ғой. Жақсы ақындармен бұлай демеп жібереміз. Соңдан шыққаннан жарқырап көрінді. Жүлдесіз қайтқан жоқ айтыстардан. Үлкен республикалық айтысқа да шықты. Осы отбасылық айтыс деген айтыс ұйымдастырылып Алматының төрінде. Соған да қатыстық. Осы айдар бар, ұлан ғасыр бар. Үйде дұрыс айта алмай отқан дүниесін сахнада кәдімгі түрлендіріп, құлпыртып жіберетін бір қасиеті болды. Енді жаңа актерлығы басым, оны бірақ үйде көрсетпейді, сосын айғайлауға тура келеді. Кейде бір берген дүниелер дұрыс жаттамай отырады, бірақ сахнада басқа адам болып шыға келетін. Тамаша. Қызыл Раушан клипін түсіру ең алғашқы туындыларыңыз, иә? Бұның өзінің бір қызық оқиғасы болған екен. Жаңағы ауыл болып, ел болып, жұрт болып, барлығы жаңағыдай көмектескен, ат салысқан, бірі палатка дейді, бірі ескі киім, ыдыстар жинағансыздар ма? Соның қызығымен бөлісе отырайықшы. Қызыл Раушанның авторы міне отыр. Амангелді Көшербаев. Қош келдіңіз. Иә, сөзі әдеттегідей Мирас Асан ағамыз. Ол кезде Қызыл Раушанның сөзі белый розы тербеткен биялаңы. Шатунов сүйген ол гүлдер қиялайны деп. Шатаспасам, сол кезде Шатунов қайтыс болды. Yeah, қайтыс болды. Бұл соны бір еске салатындай, соған бір естелік сияқты бір қабылданды ма, бір әдемі қабылданды. Бір дер кезінде шыққандай болды. Мен толықтырып кетейін. Соны қалайда ескердіңіздер ма сонда? Бұл әнді біз негізі 2022 жылдың қаңтар айында алып қойғанбыз, бірақ сол 2022-нің тамыз айында жарыққа шықты. Ұлан ғасыр негізі өзі заманауи әндерді орындағанды жақсы көретін, репертуарының 9 әні сондай ән болды. Бірақ мен үнемі ретро стильдағы ән орындайық. Ол қазір трендқа қайтадан келіп жатыр. Киім болмасын, басқа зат болмасын, музыканың өзі айналып келіп жатыр, ескі дүние қайтадан жаңарып деп айтып жүрген. Бірақ ол ретро стильді ұнатқан жоқ өзі. Бірақ амал жоқ, соңында ең соңғы әніміз осы Қызыл Раушан. Негізі Қызыл көйлек деп бізге жіберген аман. Басқа әнге ақша да бітіп қалды. Иә, ақша жоқ, ән шығаратын, сөз жазатын ақша жоқ деген сияқты. Сосын осы әнді шығарардың алдында мен Қуантхан досым мен жолығып отырдым да, айттым, бізде бір ән бар, ретро стильде шығарым келеді, тыңдап көрші деп. Тыңдатып едім, ол айтты, қазір Шатунов өмірден озды, соған да байланыстырып шығаруға болады, хит болып кетуі мүмкін, ән жақсы деп тұр. Бірақ бұл ән негізі хит болатын ән екенін мен сезгем, шынымды айтсам. Сосын аранжировкаға бердік, келесі күні дайын болып шығардық. Келесі күн сол Қуантхан айтты деп айтып келді. Иә. Yeah. Назерке. Сөзін бірақ білмейміз. Ретро, ностальгия yeah, болайық деп. Шатунов өмірден өтті. Әкраз yeah. өтіп жатыр. Соның белый розы әніне де бір андай енді. Келтіруге андай. Аранжировкасын келтіруге болады деген сияқты айтып келгенде бірден ой түсті. Белый розы десе Шатунов мен Қызыл Раушан деп теңейім деген сияқты ой келді. Содан негізі енді өзімде жаңа ақындығым бар, бірақ мен Дидар ағамдай, Мирас ағамдай олай жаза алмаймын. Сол үшін Дидар ағам айтып жүретін. Дидар ағам қол тимейді. Сосын Дидар ағам сол күні жазып жіберіпті. Мирас ағам Дидар ағам досы. Осы Мирасқа айтшы, бір жазса осы жазады деп. Содан бұл кісіге айттым. Осылай Қызыл Раушан деп белый розы мен Шатуновты қосып жазсақ дегенде бұл кісі жарты сағатта ма жазып берді. Сөйтіп шыққан туынды. Бәрекелді. Күшті. Жарыққа шықты. Біз трегін әлеуметтік желілерге салдық, сайттарға. Содан комментарийлер оқимыз ғой міндетті түрде. Жазып жатыр. Мынау бір ностальгия болды. Бұл ауылдың тойы деген сияқты. Бізге бірден идея келді. Екеміз отырдық та сценарий жаздық клипқа. Сол күні түнде Ұлан ғасырдың ауылына Талдыға шығып кеттік Алматыдан Қарағандыға. Содан газельмен шықтық. Ақша жоқ бізде. Бардықта ауылдың адамдарын чатына қосты мені, осылай-осылай деп мән-жай түсіндіріп, көмектеріңіз болсын, біз осында үлкен дүние жасайын деп жатырмыз деп. Содан бүкіл ауыл қосылып, палатканда құрды, әр үйден ескі жаңағы кеңес одағының тұсында қалған киім-кешек, ыдыс-аяқ, вилка барлығын жинап, 3-4 күн дайындық жасадық, әр реквизитті өз-өз орнына қойдық, киіндірдік, рөлдерге адамдарды таңдадық. Сонымен сағат 11-де бастадық, кешке бетке шейін түсіріп,
Bir günde dayım болган дүйнө. Иә. Сол күнү түнде экебиз калага чыгып кеттик. Өзүңүз режиссер, өзүңүз сценарист, өзүңүз стилист солай болду? Иә, солай болду. Содан сол күнү түнде биз кешкисин калага чыгып кетебиз дидарлар менен бирге. Иә. Не істемесем. Содан барабыз да сол жерде бир таныс балага айтабыз, бизге осылай клип түсүрдүк, бизге несин жасап бер, монтажын жасап бер, бирок акча жок төлөйтүн. Жасап бер, рахметина айтабыз деп. Содан түнү мен үчөбүз отуруп, жаңа клиптин монтажын жасайбыз, бояйбыз да, түндө салып жибердик, э? Ya şimdi salı verdik, taңертең турсак клипimiz миллион просмотр ғой. Жүгіріп кеттім маған. Трендте бірінші орында тұрып, бірінші ретте жүр, трендте тұрмыз. Оның алдында біз былай армандайтынбыз. Таңертең оянған кезде трендте бірінші орында тұрып, миллион просмотрмен оянып, жұлдыз болған қандай болады екен деп бұрын армандап жүретінбіз. Маған жүгіріп кепті таңертең, мен осы ұланғасылардың алдында үйінде қонып жаттым ғой. Назерке трендте бірінші орындамыз, миллион просмотр. Дитта өзіңізге сенбей. Ілияке әмин болған ғой жаратқан, мен қандай мінекей. Сондай болған. Бірақ енді осы жерде Қызыл Раушан осылай трендқа шығып, хит болып жатқан кезде композитор Амангелді бауырыма жазам, қоңырау шалам, бір аптадай байланыс жоқ, мен айтпаймын, мынаған не болды, телефонын көтермейді, не жазсам бір галочка деген сияқты. Сосын інісі Ақтілек деген інісіне хабарластым, Амангелді қайда? Неге бізбен хабарсыз кетті, әні хит болды, неге салмайсыңдар әрі бері деген сияқты. Сөйтсем, ол үлкен жаңағы апатқа түсіп, 4-5 операцияны бастан кешіріп жатқан екен, ауыр халде болып. Есін білмей солай жатқан екен, кейін есін жинап. Амангелді оянса хит болып отыр екен сол. Иә, есін жинап хит болады. Шүкір, шүкір, қандай тамаша. Ал енді қалдыдан атартып келіп отқан ұлан ғасырдың достары Сырым мен Ақниет. Ақниет. Ортада біздерде. Қош келдіңдер. Бұл жігіттерді бір таныстырып өтейін. Сырым менен үлкен. Мен 99 жылы болсам, бұл Сырым 95 жылы. Бұл менің сырласым. Өзі атыда айтып тұр ғой Сырым деп. Енді сырлас дегенде масқара сырласым. Жан досым, аға досым, әр жағында отырған Ақниет, Ако деп айтамыз. Екеуі де Талдыдан. Бұл енді іні досым ғой. Практика. Аға дос, іні дос, сіздер клипіне түскен екенсіздер Қызыл Раушанға білуімізше. Қалай екен клипке түскен, өздеріңізді көгілдір экраннан көргенде қандай сезімде болдыңыздар? Ассалаумағалейкум баршаңызға. Мен Ұлан ғасырды 2014 жылдан бері танимын. Және сол жылдан бері достығымыз басталды. Ұлан ғасыр өзі айтып өткендей сырласым, мұңдасым дегендей. Негізі Ұлан ғасырдың бір қасиетін айтты маған. Жаңағындай бір нәрсені істесе, жаңағындай жан дүниесімен беріліп солай жасайтында. Ұлан ғасыр менімен сырласқан кезде жаңағындай әнші болғысы келетін, актер болғысы келетін барлығын айтатында. Соның ішіндегі ең несі, бұның құрдастары жаңағындай доп ойнап, доп қолап жүрсе, бұл өзінің кішкентай камерасы болатын. Сонымен жаңағындай кішігірім роликтар түсіріп, сөйтіп өзін дамытып жүретін. Сондай бір ерекше қасиеті болды. Енді ауылдың өмірі, қой кезек мысалы, қой баққан кездеріміз, түнге дейін отырып сырласқандарымыз. Бір күні Ұлан ғасырға келдім. Не істерімізді білмейміз. Содан қарасақ жерде жаңағыдай бутылка шөлмек жатыр екен. Шөлмекке алдық та қағазбен, қағазға жаздық, осындай жылы осындай жетістікке жетеміз және сол жылы соны аламыз деп жаңағы қағазға жаздық та жаңағы шөлмекті тығып тастадық. 2014 жылы болу керек. 20 жылы аламыз дедік біз ол шөлмекті, бірақ сол беті ол шөлмек табылған жоқ, өзіміз ұмытып қалдық. Бірақ сол түндерде алып қалған бір естелік нем бар еді, соны көрсеткім келіп отыр. Сен негізі болашағыңнан үлкен үміт күттірер баласың, жаңағындай естелік алып қалайын деген ниетпен алып қалған болатын сол жылы. Түнгі сағат мына жерде жазылып тұр, барлық уақытта 1:30 кеткенде. О, керемет, қандай 99. Қолтаңба десем де болады, сол жылы алынған.
Ulan Qasırdan. Ulan Qasırdan en alğaşkı bergen kol tanbası. Demek dostunuzdan osınday jıldız bolatın sezgensiz qoy. Ya. Sonu bilgende osınday esteri alıp kalan bolatın. Jaña armandar kartası deydi osınday bir jaqsılıqtıñ bolatına senu qağazğı betine jazıp niyet etudiñ barlığı negizi jumış jasaydı. Özleriñiz qazır qay awılda turasızdar ma äli? Qay saladasız? Önerge jaqın jürsiz ba? Negizi Ulan Qasırdan armanı aktör bolutın. Менің арманым әнші болды негізі. Менің арманым дұрлап алып негізі Ұлан Қасыр кетіп қалды, мен ауылда қалып қойған. Қалған қалып қойған. Енді Ұлан Қасыр достарыңды қасыңа былай тарту ойда бар ма? Енді биші ретінде жайлап тартып жатырмын ғой енді. Мен клипма түсіріп тартып жатырмын ғой дейсіз ғой. Биші ретінде көрініп жатыр. Негізі өзім ауылда Талдауында мәдениет үйінде жұмыс жасаймын, ұйымдастырып жүрмін. Жақсы. Клипқа түскен қалай екен енді? Өздеріңізді көргенде қандай сезімде болдыңыз? Ассалаумалейкум бәріңізге. Негізінде ең басында біз боксерге TikTok түсіреміз деп келіскенбіз. Бірақ мен келіскен жоқпын бұлармен. Түспеймін, түспеймін деп до конца қырсығып тұрдым. Неге? Ұялдым. Қасында бәрі ағалар, бәрі тұр, Айдар бәрі. Сөзі түспеймін, түспеймін деп әйтеуір қинап түсіріп, ертеңде тұрсақ уже 2 миллион ба TikTok-та сондай просмотр жиналған. Одан сайын шабыт ашылып, қайта-қайта түсіріп. Сосын өзіңіз сүйікші, сүйікші деп ұсынысты өзің жасайтын болдың ба? Ал енді клипқа түскендеріңіз үшін жұлдыз досыңыздан бір гонорар төленді ме, бір рахмет айтылды ма? Иә, төленді ғой барлығы. Мәссаған, продюсерінен сұрайық. Я шынымды айтсам, адамның ақысына кірмей еңбегін жемеуге тырысамын. Достары болсын, енді барлық ауылдастарға мен клип түсірген кезде ақысын төледім деп айта алмаймын, бірақ одан кейін хит болғаннан кейін қаламақылары композиторға болсын, клипімізге түскен актерларға болсын, мен ақшаларын төлеп отырамын шынымды айтсам. Соның ішінде Сырым мен Акода Ұлан Қасырдың досы ғой деп былай шеттетіп ысырып тастамаймын. Назерке осы Ұлан Қасырдың продюсері. Ең қызығы, Қыдеке, бұл кісі археолог маманы бола тұрып, шоу-бизнесте осындай жобаны алға тарту, алға қою, жарқыратып көрсету екінің бірінің қолынан келмейді ғой. Назерке ханымға бір жақсылап қол соғайық. Демек, сіздің де әргі жүрегіңіздің түкпірінде өнерге деген бір ерекше махаббат болып тұрғанды ғой. Енді сонда археология қайда қалды айтылайды? Көмегі бар ма шоу-бизнеске сіздің мамандығыңыздың? Жоқ, мүлдем көмек жоқ. Бұл жерде адамның ішкі жан дүниесіне байланысты ғой. Менің де ішкі жан дүнием өнерді қалап тұрады. Өнер кез келген кино саласы болсын, ән, музыка, сөз болсын, мен оны түйсікпен біліп тұрамын, сондай бір ішімде болады. Мен түсіндіре алмаймын оны былай. Енді Ұлан Қасыр екеміз ең бірінші рет сол Қарағанды қаласында Қаршыға Еген дейтін ағамыз бар, режиссер ағамыз. Сол кісі өзі кішігірім кинолар түсіріп жүреді. Сол жерде таныстық. Мен ол кісінің қасында сценарий авторларының бірі және режиссердің көмекшісі ретінде жүрдім. Ол менің хоббим болды ол кезде. Негізгі жұмысым емес, хоббим болды. Сөйтіп жүргенде Ұлан Қасыр сол бас рөлдердің бірінде түсетін болыпты. Мен ол кезде жаңағы актерлармен әлі танысып үлгермеген. Сөйтіп ең бірінші түсірілім алаңында Ұлан Қасырмен таныстық. Содан бір-екі күннен кейін жаңағы өзінің идеяларын түсірген вайндарын, сценарийлар маған айта бастады. Содан оның ойларын мен де қабыл аламын да, мен де фантазиям ойнап осылай істеуге болады деген сияқты біраз сөйлесеміз. Содан айттық, екеуміз өзіміз бөлек кино түсірейік деп. Сөйтіп екеміз ең бірінші әнші продюсер емес, бір киноға сценарий жазып, кино түсіреміз деп негізі не істегенбіз. Солай ойлаған, бастаған едіңіздер, иә? Содан жаңағы сценарий жазылды, оған көп ақша, қаржы керек екенін білдік. Қиялмен ғана жүрген адамбыз ғой, түсіреміз деп. Сөйтсек оған өте үлкен қаржы керек. Ол кезде пандемия уақыты болатын. 2020-21 жылдар бәр жерде карантин болып, бізге кішкене қаржылай көмектесем деген адамдардың да өзінің бизнестары тоқтап деген сияқты сондай кедергілерге ұшырадық та. Бірақ әнге біз 4 саундтрек жазамыз. Ол саундтректерді Ұлан Қасырға айттым, өзің орындап көр, дауысың бар сияқты ғой деп. Ол кезде жаңағы айтыстан шыққан дегендерін қатты біле қоймаймын. Содан дауысың бар сияқты, өзің орындап көрші, бәлкім актер және әнші ретінде сенің қырларың танылып, әнші ретінде мүмкін халыққа ұнап қаларсың деп. Сөйтеміз де жаңағы кино түспейтін болғасын бір-бірімізге хабарсыз кеттік. Бір күні Ұлан Қасыр звондайды, кездесу керек деп.
не болды деп кездессек айтады, менен әнші жасауға болады, давай сен маған продюсер бол, мен әнші боламын дейді. А, ұсынысты өз жасады ма? Иә, сөйтеді, содан мен де ойыма дым алмаймын, болды жарайды деп келдім. Екеуіңізді нөлден бастап тұрсыздар ғой. Иә, иә. Сөйтеміз де, осылай қадам бастық. Енді осы басталған, істелген біраз жұмыстардың нәтижелерінен бейне сюжет қарап шолып отырсақ. Қызыл Раушан әні бір ай трендтің төрінен түспеді. Сюжеттік бейне баяны 34 миллион, мут видео 69 миллион қаралым жинады. Ямахау, ямасау, мәңге дау, біз билеген әндерау, әндерау керім. Раушанды төрден итерген Ямахау болды. Айдараға салып көрерменге тарту етілген туынды. 25 миллион рет қаралды. Неге жаным жақтырмайсың, көңілді шаққылмайсың, жүректі жүзгіт тұрдың. Артынша жақтырмайсың, одан кейін биле әні трендте бір-бірін айырбастап, төрді ешкінге босатпад. Жалп есеппен жақтырмайсың да 16 миллион, билені 4,5 миллион адам қараған. Мейлі жауап жазбасаң да, жүздесіп тұрандасаң да, әлде менен қырасып жек басқа біреу бармасын. Красавчиктің көрсеткіші де керемет. 10 миллион жанның жанарын өзіне бұрған. Есімнің балға дейса емес балқия, құтбаша билейікші келбір партия. Ал балқияның бүгінге дейінгі қаралыма 22 миллионнан асыпты. Апырай, ұлан ғасыр, нағыз миллионер әншекен. Балқия. Ұлан ғасыр миллионер әншекен дейді. Солай ма? Қай жағынан? Барлық жағынан. Енді просмотр жағынан көргендеріңіздей миллионер деп айтам ба? Не миллионер ғой енді. Бірақ енді ақша жағынан... Ұзақ ойландыңыз ғой. Әншінің бәрі миллионер ғой негізі. Халықтың арқасында әйтеуір. Оның бәрі ойлайым, миллионер болып жатсақ та әйтеуір. Табысымызды тауып жатсақ, сол бала күннен бері жаңа қиялдап, сол арманымызға жетеміз деп, тыңбай жасаған еңбектің арқасы шығар деп. Ең алғашқы гонорарыңызды еске алайықшы. Қанша болды және ол гонорарға қайда жұмсадыңыз? Ең алғашқы гонорар. Қашан болды бет ол? Қызыл Раушан әлі шықпай тұрған, ол кезде біздің Ару деген әніміз хит болып тұрған, енді кішігірім қатты емес. Сол кезде Балқаш қаласына 100 мың теңгеге тойға барғанбыз. Алматы. 100 мың теңгеден бастадық. 100 мың теңгеге бастадық. Және ол ақшаны мен Ұлан ғасырдың өзіне берген жоқпын. Киім алып бердім. Сахналық киім, аяқ киім, костюм және рубашка, сонда бір нәрсе алып берген есімде. Жақсы. Ал енді ортамызда өзіміздің Досымжан досымыз келіп отыр. Өзіңнің ағаң болар өнердегі. Қош келдің. Рахмет, қайырлы күн. Әніңіздің шығармашылығына қандай баға бересіз? Жалпы армандар орындалаттың бүгінгі кейіпкерлері, шынымен қарап отсақ, Ұлан ғасырдан Назерке де қандай өнерге құштар. Былай қарағанда, енді сахнаның дәмін татуды, яғни үлкен сахнаға шығудың алғашқы қадамдарын дидар жасап берген шығар. Бірақ ары қарай сол ортадан, мысалы ақындардың ортасында анандай қошемет, анандай қолдау, анандай құрметті көріп жүрген бала өзінің арманымен, мен жоқ, менің негізгі мақсатым актер болу еді ғой, менің мақсатым әнші болу келеді ғой деген мақсатпен анау айтыстан кетіп қалып, мына жаққа кетіп қалу, бұл да бір өзінің арманы жолына, өзінің жаңағы бір жақсы ортадан алып, басқа бір қиыншылыққа алып келуінің өзі, бұл жақсы бір қадамдардың алғашқы жетістіктерінің бірі де. Енді қарап отсақ, өзінің жұмысы белгілі бір режиссердің қасында режиссер болып жүрген Назерке, ақын ағасының қасында ақын болып жүрген Ұлан ғасырды біз көріп жүрдік. Дидардың ізін басып кететін ақын болады ертең. Мінекей деп қарап жүрген ақынның өзі басқа жылға өзінің жолына түсіп, сол қиыншылықтың бәрінен қарап отсақ, қандай естеліктер артында әдемі сәттер қалғанда, қазір айтып отса, ақша таппай қиналып жүргені, оның ауылға барып, елдегі кісілерге қолқа салып жатқаны, үмітті ақтап жетуі, бұның барлығы еңбектің арқасында келген дүние. Мен енді Ұлан ғасырды сырттай қараймыз, бағамыз, әртүрлі ой айтуы мүмкін, әртүрлі сөз айтуы мүмкін. Бірақ
Bastısı özünün негізгі мақсаттарының алғашқы қадамдарына жетті де, жетістіктеріне бір-біріне сүйемел боп, бір-біріне қолдау білдіріп жетті және әдемі жетті деп айтуға болады да, өзінің уақытында, өзінің жасында барлығы жарасып тұр. Бәрекелді. Ай, бәрекелді. Көрсін көзің толатындай нағыз өнер адамы Ұлан ғасыр. Өйткені нағыз, былай қарасаңыз, болмаса, түр әлпеті, жүріс тұрысы, жалпы өзінің имиджінің өзінің барлығына бару үшін ол енді ауылдан шыққан қара қасындағы балаларының бәрінің қолдаушылары көп екен де, мысалға дедадан басқа қасында отырған анасында балқияларда ауылда кластастар, құрбы достарының, замандастарының өзі сол кезде дедардың үлкен өнер азаматы болатынын таныған білген. Бұл яғни өзінің отасы бірінші дәлел деген азаматта, сондықтан сәттілік тілейміз, Алла амандығын берсе әлі талай дүниелерді алып келеді деп айтамыз. Енді бүгін жетістікке жетті ғой. Енді мәселе әртүрлі пікір айту мүмкін. Әні жеңіл ғой. Неге бір дұрыстау өлең айтпады деген секілді. Тіптен дидардың өзі де айтуы мүмкін де. Біз бірақ уақыт беруіміз керек те. Енді бір баспалдаққа биік межеге жетті. Енді нағыз артынан келе жатқан інісіне, қарындастарына үлгі болатындай жақсы-жақсы бұдан да асқан салмақты, сүбелі дүние ұсынатынына мен ешқандай күмәнім жоқ. Өйткені көрген, білгені, түйген ортасы анау тек асыл болмайды, масыл дейді ғой қазақ. Сондықтан ар жақтан бесіктен алған, ата-анасынан жақыннан алған, тіптен өскен ортасы, ауылының өзі текті жерден шыққан азамат екені көрініпті. Сондықтан сәттілік тілейміз. Алла амандығын берсе бұдан да асқан тамаша дүниелерді алып келетініңе сенеміз. Аман жүр. Ендеше дәл қазір осы бір екі әртісімен әнді орындап берсек, Қызыл Раушан. Иә, әнге кезек берейік. Құрмет, құшемет. Ал кет. Ақау мен сырымды алайын, е? Ал кет. Мәссаған. Қандай жарасымды мінекей. Ауылдағы достарын қасына билетіп жүрген айналайын. Белые розы тербеткен биялаңы. Жатунов сүйген ол гүлдер қиял әні. Ал менің сүйген аруым Қызыл Раушан. Гүлім әсем Раушан. Жанымды менің жаулаған Қызыл Раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе арайлым. Бағым деп қараймын. Қызыл Раушан, қамардай болам көз жазып жүзімді алсам, нәп-нәзік бұралған, өзіңсің гүл арман. Аяулы жастығым ай, Қызыл Раушан қол бұрған сенсің бағым, сенсің сенші жаным. Жанымды менің жаулаған Қызыл Раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған Қызыл Раушан. Қарлардай болам көз жазып жүзімді алсам, нәп-нәзік бұралған, өзіңсің гүл арман. Қызыл Раушан, қалардай болам көз жазып жүзімді алсам, өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған Қызыл Раушан. Қалардай болам көз жазып жүзімді алсам, нәп-нәзік бұралған, өзіңсің гүл арман.
Kıştı, keremet. Biri bilse, biri bilmez. Osı Kızıl Raushan әні Ulan Qasır bağırımızdın osı orındağımen Orta Azia elderinin 2023 жылы үздік хитмені атағын еленді Орта Азияда. Құтты болсын дейміз. Ал Ulan Qasır ұлдарыңыз туралы халықтың пікірі қандай екен? Тағы да назарымызды экранға бұрайықшы. Ulan Qasır Hamidin Balqiya Kızıl Raushan өлеңдерін білемін. Оларды жалпы TikTok-та там көшелерде естіп жатамын. Есімің балға деші емес, Балқия. Сол ғой. Последнийме шығып келген. Қызыл Раушан деген тоже көп жағдайда тойдың әндері ғой оныңқа. Тойда жақсы өтеді. Ulan Qasır Hami деген әнші бар, білесің ба? Білмедім, естімедім. Қандай ән білесің ба? Қызыл Раушан, Балқия. А, иә, білем, Балқия. Есі, атын өлеңнің білем, ал несін білмеймін, кім айтатынын білмеймін. Прическасын ойды. Соңғы кездердегі. И, негізі өлеңдердің бәрі до этого хит болды. И, последний не ғой? Балқадиша шықты, потом тағы қандай. Негізі көп өлеңдері тойдың несі. Қалғандарын атын білмейді екем. Неге клиптерінде онша емес, бір түрлі қылықтар жасайды ғой. Но өзің жарасат. Ulan Qasır Hamidi танисың ба? Жоқ. Қызыл Раушан, Балқия әндері. А, жоқ, білмейді екем. Биі керемет қой. Жақсы білейді ғой. Қолымызды билеген. Жоқ, жоқ. Қостамай. Келтіре алмаймын оны. Бірақ енді жақсы білейді ғой сол биі. Ой, биі күшті. Өзім Шымкенттікімін, мен де билегенді жақсы көремін. Ретро стиль ма? Сондай ғой. Жоқ, өзіне жарасынды, жақсы. Ұнайды маған. Оған былай алып қосарым жоқ. Өзінің жаңағыдай өзіне жарасып тұр. Не, былай ерсі деген ештеңесін көріп тұрған жоқпын. Сөздері, музыкасы өте керемет, күшті биге. Енді тыныш отыра алмайсың, сол өлең жүрсе міндетті түрде тұрып билегің келеді да. Ulan Qasır Hami деген әнші бар. А, жоқ, білмейді екем. Танымайсыз? Танымаймын. Қызыл Раушан, Балқия әнін айтады. А, я кішкене түрін білемін. Сол өлеңдері бірақ бір қалыпты, бәрі бір-біріне ұқсайды, бірақ жақсы өтеді тойға основном. Осы пікірлермен келісесіздер ме? Тойға өтеді дейді. Мен айтып өтейін. Негізі көп адамдар айтып жатады, Ulan Qasır-дың репертуарының барлығы той әндерінен тұрады деп. Негізі Қызыл Раушаннан бастап Балқияға шейін Ulan Qasır-дың репертуары ретро стильдағы әнші ғой. Ретро стильдағы әндер болды. Негізі Ulan Qasır өзі той әнін айтпаймын деп маған үзілді кесілді талап қойған болатын. Бірақ енді қазір той бизнеста, шоу бизнеста жақсы болғандықтан мен өзім қоймай қойдым қолқа салып. Репертуарыңа бір той әнін қосайық деп. Содан ау Балқия әні келді. Сол Балқия әні ғана біздің репертуарымыздағы шынына келгенде жеңіл, көңілді той әні болып саналады негізі. Және де осы Балқияның, Нұргүл ханымның өзінің сериалдағы сомдаған рөлі де сонда жақсы ғой. Өте көңілді, жеңіл, бірақ енді мына жағында бар, бірақ көбінесе мінезін сондай ғып ашып берген ғой. Сол сүйікті образым, сүйікті актрисам болған соң осы әнді Балқия қылып той әніне арнап шығарған болатынбыз. Қайырлы кеш, жақсы адамдарым, сіздерді көргеніме сондай қуаныштымын. Жалпы мен Балқия болып жүргеніме 5 жылдай болды ғой. Балқия деген атқа үйреніп кеттім. Тіпті атымды ауыстырып алам ба деп те ойлап қоямын кейде. Содан кейін енді біз үш келінбіз ғой. Айсара, Асылым және Балқия. Асылымға да арналған ән бар, Айсараға да арналған ән бар. Балқия хит болды дейсің ғой. Иә. Мына жерден де бір анау абысындылығым ұстап, қызғанышым былай басым болып кейде ана әндер ойнаған кезде неге осы маған шығармайды деген. Ой, осы маған да бір ән шықса екен, я Алла тағаламыз күшті ән болса екен, сол әнге шығып билесем екен мен деп бір ойлағаным бар да, одан кейін ұмытып кеттім. Енді Қызыл Раушанды бәріміз тыңдадық. Әр қыздың жанын жаулап алған Қызыл Раушан. Қандай күшті ән орындауы деп Ulan Qasır-ын, я әр айтылған әрпінің майын ағызып бір қазақилықпен сондай айтатын ғой, я дауысы қоңыр сондай. Бір тойда кездесіп қалдық. Ұзату, біз абысынымыз екеміз ұзаттық, шақырды. Сол кезде ана бөлек бөлмеде отырған кезде ой деп амандасы бір-бірімізбен сондай күшті көңілді қауышып, содан біраз уақыт өткеннен кейін маған Инстаграмға жазды Назерке ханым. Осындай Балқия әні шыққалы жатыр екен, осындай дегеннен кейін мен де бүйтіп а деп бір соның арасына кірісіп кеткім келді да енді. Содан да деп мен директорыма айтып хабарласып, мүмкін бір видеолар түсірейік, бір қосылып деймін да.
Содан бірден қабылданды, бір аптадан кейін ба, келіп біздің ана Алматыда бір шет жақта мамамның, анамның үйі жағында бір ауылды сондай атмосфера болды да, бірге қосылып, бетек-сетек деп бір видеолар салдық, жақсы қаралымдар болды. Одан кейін Назерке ханым айтты, клип түсіру керек енді бұл әнге деп. Содан клип шықты, сүйтіп-сүйтіп, міне Аллаға шүкір осындай қошеметке бөленіп жатырмыз. Демек, оның ең басты себепкері міне Назерке ханым болып отыр. Ұлан ғасыр осылай абыройын асқақтап жүре бер, әрқашанда бір-бірімізді қолдап, тағы да хит жазыла берсін. Біз барынша қолдай береміз, иә? Сағадан да хит жазыңыздар, мен дәл жауап кетесің. Рахмет. Рахмет, рахмет. Енді арамызда осы Ұлан ғасырдың көптеген әндерінің сөздерін жазған ақын Мирас Асан ортамызда. Армысыздар, баршаларыңызды көргеніме қуаныштымын. Енді шамалы осы Қызыл Рауша мен Балқияның тарихын жан-жақтан айтып жатыр. Мен де қысқаша айтып кетейін деп тұрмын. Дидар екеміз досымыз Ұлан ғасырдың енді кішкентай кезінен білеміз, бауырымыз. Ұлан ғасырдың қашан өсіп кеткенде өлмейді екеміз, біз үшін кішкентай бала болып жүретін. Содан бір күні Дидар хабарласып, осындай бір ән бар екен, Төреғалидің әнге арнадым әнімді деген сияқты, Юрий Шатунов дүниеден озды, соның бір әндеріне еске түсіретіндей, енді бір жазсаң, сен жазасың, сен осыны қолға алып көрші деді. Сосын енді бірден жарайды жазып беремін демедім. Жаңа тыңдасам ән бірден біздің ана өзіміз 90 жылдардың тоқырауында балалығымыз өткен 2000 жылдардың басында сол осы әндермен билеп өскен біз буынбыз ғой. Содан ана ән бірден өзіне бауырып алып кетті. Содан жаңағы Шатуновтың «Ласковый майын» бір тыңдап жібердім. Кішкентай кезімізді бір еске түсіріп, содан жаңағы әп-сәтте жазылып жібердік. Ән сөйтіп жарыққа шығып кетті. Жалпы енді Қызыл Раушан Ұлан ғасырдың бағын жаққан ән болатын болса, Балқия ол тыңдарман тапқан ән ғой. Сондықтан енді Балқияның алдында да қаншама сөздер жазылды. Соның ішінде енді осы Балқияға қатысты Қызыл Раушанда да болсын, әннің мәтіндеріне қатысты кейбір кезде сынға ұшырап жатады. Оны мойындау керек. Бірақ енді жаңа Досымжан ағамыз айтып кеткендей, Ұлан ғасырға уақыт беруіміз керек. Қалқаман Сарин ағамыздың бір сөзі бар еді. Әннің сөзі сыналғаннан түзелмейді, әннің сөзі жазу арқылы түзеледі деп. Бірақ енді біз мен мынандай ойға келдім, осы Балқияның сөзін жазған кезде ана кішкене ішінде орысша сөздері бар ғой, молодая, дорогая деген, сол неге қосылды деп айтып жатады. Енді жалпы әр өзі уақыттың тілі болады, жастардың тілі болады. Біз жастардың өз тілінде, жалпы қоғамның өз тілінде сөйлеспейтін болсақ, қоғаммен басқаша сөйлесе алмаймыз. Сондықтан сол сөздерді қостық. Енді ол сөздерді гарантия, партия деген сөздерді біз күнделікті қолданатын сөздер. Сондықтан оларды қолданбай сөйлеймін деген енді ол жасандылық болады, өтірік. Яғни партия деп те күнделікті айтамыз, гарантия деген сөзді де айтамыз. Сондықтан сол сөзді қостық, әдейі қостық. Балқия деген сөздің есімнің таңдалуына мен бірден келістім. Себебі қазір қоғамда біздің қазіргі осы Аделия, Милана деген аттар көп шығып кетті ғой. Балқия деген кезіндегі шешелеріміздің есімі еді. Ол бір аяулы есім, көш жүре түзеледі, жемісі бар ағашқа ғана тас атады. Сондықтан да көп анау сынға мойын бұрмау керек деп ойлаймын. Бәрекелді бауырым, рахмет. Осы бір кезде бір тағы бір ән тыңдап алатын ретіге қуанышты болған сияқты, иә. Ән тыңдайық сахнада. Ұлан ғасыр қалай қарайсыздар, құрметті көрермендер? Ямахау әнімен сахнада Ұлан ғасыр ұлдарыңыз, қарсы алыңыздар. Сау, мәңге дау, біз билеген әндер ау, әндер ау керім. Вечердан қалмайтын, талмайтын, таңды таңға жалғайтын кездер ай дедім.
сұлу қыздар қайдасың сол баяғы сендер жайлы естелік бал ғой әлі қайта оралмас шақтар ай жүрек тулап жатқан ай о-о-о тәтті кездер қайдасың сол баяғы бал сезімдер жүректе бар ғой әлі қайталанбас сәттер ай қайта оралмас сәттің ай о-о-о Тоғыз жигули астымда жаңа Қыздарға баратын қаратын Терезесін қағатын кездер ай бала Сұлу қыздар қайдасың сол баяғы Сендер жайлы естелік бал ғой әлі Қайта оралмас шақтар ай Жүрек тулап жатқан ай о-о-о Тәтті кездер қайдасың сол баяғы Сезімдер жүректе бар ғой әлі Қайталанбас сәттер ай Қайта оралмас сәттің ай о-о-о Сұлғыздар қайдасың сол баяғы Шайлы естелік бал ғой әлі Қайта оралмас шақтар ай Жүрек тулап жатқан ай Тәтті кездер қайдасың сол баяғы Бал сезімдер жүректе бар ғой әлі Қайталанбас сәттер ай Қайта оралмас сәттің ай Елік сөзді ортамыздағы бұл сәндердің сазгерлеріне бергіміз келеді. Ортамызда Амангелді Көшербай және Әлжан Нұрлыбек бауырымыз келіп отыр. Қош келдіңіздер. Әннің бағын жағатын әнші болады. Әншінің бағын жағатын ән болады. Амангелді бауырымыз сіздің Қызыл Раушан әніңіз Ұлан ғасыр танытты ма? Әлде Ұлан ғасыр Қызыл Раушан танытты ма? Қалай ойлайсыз? Сазгер болсам жырлау үшін күш берілген. Ендеше кірісейін іске бірден. Ассалаумағалейкум қазақ елі, Алланың нұры жаусын істеріңнен. Уағалейкум ассалам деген сөзді қайталап отырыңдар іштеріңнен деп өздеріңізбен аманда солайын. Ән жазып жүрген, қазіргі таңда бір 200-150 шақты әнім бар шығар. Бірақ осы Қызыл көйлек деп шығардым. Қызыл көйлек деп шыққан себебі енді жұбайым қызыл халат киіп жүріп, сол қызыл халатына қарап шығарған болатын жылтырап көзді бауыраған қызыл көйлек деп мүмкін қызыл көйлек хит болғанда бүгінде бәріміз қызыл көйлек киіп отырар ма едік кім біледі бауырым хит болып жүре бер тілекшімін ғой әрқашанда енді бағың жаққан жаңа ағамның сұрағына жауап берейін бағың жаққан алла әншіге ән ғана керек сазгерден ән таусылмайды таусылмасын бір ән болмасын мың ән болсын әнім көп болсын бауырым негізі Ұлан ғасырдың Мен 90% ән жаздым десем қателеспес шығармын мен Назерке хан. Қазақ еліме ән жазуды шаршамаймын, тоқтамаймын. Жалғызым қазақ, ол ән де өзімдікі. Әр қазақ менің жалғызым. Қазағым аман болсын, Қазақстан. Рахмет. Хит әндеріңіз көп болсын. Қандай тамаша. Керемет, қошамет. Сүйеніп қалғытын қазақ Атай қазақ үйсінім арғыным қазақ Жалғызым қазақ Жалғызым қазақ Отан деген кеуденде жалғызым қазақ Сан өткердің басыңнан зарлы күнді азап Жалғызым қазақ Ай-ай-ай жалғызым қазақ
Алаш деген арыстан жаралғандар намыстан Асыл жүрген тегін ау болсын мәңгі адың аман елім ай Атам екен жерім ай Жалғызымсың менің ай Алаш деген арыстан жаралғандар намыстан Асыл жүрген тегін ау болсын мәңгі адың аман елім ай Адам екен жерім ай Жалғызымсың менің ай Қазақ ел таңба әнұран қазақ Атқа қолсын абаш деп әрлан қазақ Жаның ән қазақ Жаның ән қазақ Жар мен дастан кеудесі мол бұра қазақ Қобыз қазақ шешірі домбыра қазақ Домбыра қазақ Ай, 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 домбыра қазақ Алаш деген арыстан жаралғандар намыстан Асыл шіркін тегін ол болсын мәңгі атың аман елім ай Атам екен жерім ай Жалғызымсың менің ай Алаш деген арыстан жаралғандар намыстан Асыл жүрген тегін ау болсын мәңгі атың аман елім ай Атам екен жерім ай Жалғызымсың менің ай Арыстан жаралған арнамыстан Асыл шіркін тегін ау болсын мәңгі атың аман елім Атам екен жерім Жалғызымсың менің ай, ай, ай Алаш деген арыстан жаралған арнамыстан Асыл шіркін тегін ау болсын мәңгі атың аман елім ай Атам екен жерім ай Жалғызымсың менің ай Тамаша, Ұлытау тобы, Лан ғасыр ғами, қандай керемет. Ал бауырым сөз кезегі өзіңде. Ал, ассалаумағалейкум. Балқия әніне келетін болсақ, енді Балқия әні ол баста, ол әні басқаша болатын. Сөйтіп оны Лан ғасыр мен Назерке менен алдым деп ойлап, оны алмаған ұмытып кеткен бір-біріне сеніп, мен ол әнді басқа бір әншіге беремін. Сөйтемізді уақыт өте келе, Ұлан ғасыр WhatsApp-тан жазады, аға, менің аранжировкам дайын болды ма, дайын болмады ма, дейді. Сонымен қандай өлеңнің аранжировкасы? Мына әнді алған едік қой сізден, дейді. Сонымен әнді тыңдаймын, бұл әнді алған жоқсыңдар сендер. Сонымен екеуі бір-бірімен сөйлесіп, әйтеуір арада бір-бірімен ұрсып, ана әнді алмадың ба, сен айттың ба, мен айттың ба, деп. Сөйтіп маған хабарласады, сол бер жіберген әншіңізден әнді алып беріңіз, дейді ғой. Сонымен мен айтам, ол әнші бермейді ол әнді. Сұрап көріңізші дейді, жарайды енді мен қазір оған хабарласам да, сенің әніңді Ұлан ғасыр қамиып қызығы батыр, соған берейік десем. Өзің ойлашы ол бере ма деймін да. Сонымен сұрап көріңіз дейді, сұрадым, ол кісі берген жоқ. Сонымен Ұлан ғасыр жынданат жаңағыда ерке ғой енді. Аға енді бір нәрсе қылу керек, осы әнді алып беріңіз деп. Сонымен айтам, ол ән саған егер ұнаған болатын болса, мен саған шығарып бере аламын ондай ән. Маған тақырыбын айт, қалай болады. Сонымен отырады да, есімің Балқадиша емес, Балқия деп, бір қатарын жазып жүреді. Осылай кетсе бұғына деп. Сонымен сол күні, әйтеуір кешке басталды әңгімеміз. Сонымен таңға дейін ұйықтаған жоқпыз. Жаңағы өлеңді құрастырып, жаңағыдай, мен де енді кішкене сөз жазатын бар. Сөйтемізді жіберем, тыңдайды, аға куплеттері әдемі болып тұр. Қайырмасына бір нәрсе істейікші. Сөйтіп-сөйтіп таңға дейін сол өлеңді шығарып, әйтеуір ұнағандай қылдық. Ой, жақсы. Сонымен сөзін жаздырып, жаңа аранжировкасын толықтай бітіріп, өзіне жібердім. Сосын аға хит бола ма дейді. Енді әуелі алла, одан кейін көреміз. Ұлан ғасырға дейін де эстрада жұлдыздарына әндер жазған. Бірақ ол әндердің бәрі баяу болатын. Енді мен де бір осы қазақ эстрадасына Бір жылдам әнім хит болса екен деген ойым болған еді. Сол әнді Ұлан ғасыр қамей ұлдарыңыз айтып шықты. Баршаңызға рахмет. Рахмет.
Бәрекелді. Ұланға сұр өзімің орындайдың әндерінді көбінезе балалар өте жақсы көреді екен. Соған кейде мен де таң қаламын сол. Онда бәріміз де бір таң қалып экранға назар аударайықшы. Иә. Жатунов сүйген ол гүлдер қиял әні Ал менің сүйген аруым қызыл раушан Гүлім әсем Жанымнан менің жауы ағын ұлауша Бақытқан мені бауайын құтып болса Өрдіңе ағайлы Бағым деп байлаймын Балқия Не ол Балқия? Балқияң қақтың табаған сенді. Тіпті қимылына дейін дәл келтірген қараңыздаршы. Балабақшаның бәрін жауып тастасыңдар ғой айналайын шырағым. Иә, қандай күшті. Бұл енді жаңағы мен бір жағынан былай да ойлаймын. Кішкентай баладан әжелерімізге дейін билейтін бір ән шықса екен деп Алладан тіледім деп жүретін. Сол мүмкін Алла сол дұғамызды қабыл еткен шығар. Енді мынау балалар билеп жатқаны бір жағынан жақсы. Өйткені бұл балалар ертең өседі ғой енді. Сол өскен кезде бір легенда болып қаламыз ба деген бір бұйырсын әумин. Ал енді олай болса біздің де бағдарламаның дайындаған шағын тосын сыйы бар. Қарсы алайық бізде қонақта. Алдарыңызда тосын сый екен.
падиша емес балқия құдаша билікші келбір партия бақытты болуына мен гарантия балқия балқия есімім балқадиша емес балқия құдаша билікші келбір партия бақытты болуына мен гарантия балқия балқия. Бағдарламамызға досы сый болып келді. Армандар орындалады. Өзінің жақсы көретін әншісін құшақтап, мінекей бір сахнада Арсеннің де арманы орындалған күн деп айтамыз. Ал қош келдіңіздер. Біз сіздердің өнерлеріңізді әлеуметтік желі арқылы негізі көргенбіз. Осы балқия әнімен табыстау жүрген сияқтысыздар тойға шығып. Жалпы бұл идея қайдан туындады? Арсен енді осы өлеңді қалада айтқысы келді. Сонымен айтып шықты ортаға. Өзі Ұланғазы ағасын жақсы көреді. Ұланғазы ағам сияқты болғым келеді деді. Сонымен осы өлеңді айтып шықтық. Арсен! Ал, сен қош келдің, Арсен Батыр. Құдай, биің керемет, шашың керемет. Сен шашың өзі осындай бұйра бұйра ма, әлде ола ағаңа құсау үшін әдейі осылай өсіріп бұйралап қойдың ба? Жоқ, мамам бұйралады. А, негізі шашың бұйра емес, ә, сенің? Мә, қалай бұйралап жүрсіздер? Күнде плойкамен бұйралайсың ба, әлде? Иә, мамам бұйралайды. А, қандай күшті. Бәрекелді. Саған Ұланғазы ағаң ұнай ма? Иә, ұнайды. Несімен ұнайды? Қай жері жақсы? Әні бәр жері ұнайды. Биі бәрі, иә? Шашы да. Аха, тойларға шығып жүрсің ба? Иә, шығып жүрмін. Қанды бір шумақ айтып жіберші осы жерде отырған жеріңде бір әу деп. Иә, қандай әнін жақсы көресің? Ерекше жақсы көресің. Соны айта ғой. Бір шумағын ғана қайырмасын қайырып. Кәні? Есімнің балқадиша емес, балқия, құдаша билікші келбір партия, бақытты болуына мен гарантия. Балқия, балқия. А, бәрекелді, айналайын сол. Бәрекелді. Өзіңнің осындай көшірмеңнің барын білдің ба? Бұл інімді көріп жүрім. Өзімді негізі кездесім келіп жүрген. Өйткені көп жіберет маған. Көп кісілер, таныстары бар, жаңағы оқырмандар бар. Осындай сап-сары бір бала шығыпты деп. Биеде шашының сарғылы болмаса, өзімнің копиям екен. Сары түс күшті екен негізі. Ойланып қалдың ба? Жаңа айтып отыр ғой. Шашты бұйралау мамам бұйырлайды деп. Мен де қазіргі өнердегі мамам бұйырлайды. Назерке деп. Онда экранға назар аударып жіберейік. Иә. Есімнің балқадиша емес, балқия, құдаша билейші келбір партия, бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, балқия, есімнің балқадиша емес, балқия, құдаша билейші келбір партия, бақытты болуыңа мен гарантия. Тіпті байқағанымыздай шетелдіктер де бұл әнді керемет ұнатып тыңдайды екен. Енді кімдермен шығармашылық байланыстасыз? Тойда билейтін әндер енді жаңағы. Соны қоя тұрып баяу әндерді шығарып жатырмыз. Баяу әндер жазып осы Әлжан ағамызбен, Мирас ағамызбен, Амангелді бауырыммен енді біраз болды көріспе келді негізі. Бұл жігіттен өйткені шабыттан тұрған кезде ішінен бүкіл әнді шығарып тастадық негізі. Жаңа өзі де айтып отыр ғой, 90%-ын мен жазған шығармын деп. Ол рас. Енді сол баяу әндермен халық былай көрікті болсын,
Басқа жерде болсын ой серіктетін әндер шығарамыз. Бірақ жаз келе жатқан кезде қайтадан билейтін әндерді тоқтатпаймыз енді. Халық бір әннен шаршайды шығар билеп-билеп. Балқияның орнын өзіміздің басқа әніміз бассын деп тілейміз енді. Сөйтіп өз әндеріміз өзіміз жаңартып шығара береміз бұйырса. Енді біз студияда қыдеке домбыра көріп отырмыз. Өнердің бастауы айтыстан басталғанын біліп отырмыз. Дидар отырағаныңыз. Енді өнердегі баулыған өзіңізді. Олай болса бір күмбірлеген қазақтың керемет домбырасына кезек берсек. Сіздердің қос дауыста орындайтын тамаша әндеріңіз бар, жыр термелеріңіз бар. Біздің жақсы адамдарым бағдарламасының көрермендерді күтіп отқан сияқты. Қалай қарайсыздар көрермендер? Домбыраға кезек беріп, бір қолқа салайықшы. Көгілдір көлден не пайда? Жағасы жайсыз жар болса, суы ащы балығас, жиегі таяз тар болса. Көк аспаннан не пайда, күгінде күн күлмесе, қыздар жиған мақтадай, ақша бұлттар жүрмесе. Биік таудан не пайда, шыңында аққар жатпаса, сылдыра баққан тау суын, сүйсініп балдай татпасаң. Жай қалған баудан не пайда, жемісін жазда татпасаң, шаршап бір келіп жұмыстан, саясында жатпасаң. Жарық күннен не пайда, үйіңде таңың атпаса, бұл өмірде қызық не, бозығың шулап жатпаса. Жиған не пайда, артыңда ұрпақ қалмаса, түн ұйқыңды бөлгізген сәбиден қолың талмаса, ер жігіттен не пайда, қолына қару алмаса, елін жарын туғанын дұшпаннан сақтап қалмаса. Аталы ұлдан не пайда, баталы сөзді ұқпаса, арақ ішіп мас болып, үлкенді үлгі тұтпаса. Бір туғаннан не пайда, бірлігі оның болмаса, ыстыққа бірге жылынып, суыққа бірге тоңбаса. Ағайыннан не пайда, көр алмай сені күндесе, фәнидің жалған екенін тірлікте ойлап білмесе. Сансыз достан не пайда, жаныңды сенің сезбесе, шындықты бірге іздесіп, қиындыққа төзбесе. Жастық шақтан не пайда, жалында бір жамбасаң, айлы түнде қыдырып, махаббатқа қамбасаң. Кәріліктен не пайда, қартайып қызық көрмесең, асырап баққан ұлғызың, қарызың дөтеп бермесе. Ресторан жанын торласа, доллар үшін әргіммен арнамысын қорласа, сұлу жардан не пайда, тірлік пенісі болмаса, іздеп бір досың келгенде, иеліп төсек салмаса. Ойымды
жинап келгенде айтарым саған азамат мұратыңа жетпесең жамандыққа беттесең ақыл айтқан адамға өзім білем кеттесең бұл өмірде не пайда халқыңа қызмет етпесең Fəniden ne payda, bul jalğandan ne payda, xalqına xizmet, xalqına xizmet etpesin. Geldi. Tamaşa. Bari geldi. Tağı da nazarımızı ekranğa burayıq, hürmetli körermen. Müreğinin bolmasa da Kəusar Bulaq tıñdağanın bärin de tamsandıradı. Söz kutsun bu sözüm bana bizde tan kaldıradın. Öy, eğer de aşılansa kalkan kulak, senin de mıhtıların kalkan kulak değil. Öy, buna beni dayşişek güldüymsin, güldüp kızga aytadı bilmeymsin. Şarasında oturgan jau sekildi, karasında kaldın dep kündeymsin. Külme dosa keledi, basqa degen boldayga musulmandar külmeydi şın. Karımdı tazalatıp bermesen de aulğa kep kalımdı bilmeymsin. Öy, men aulda anama kolganatpın, aytpese jetiskenden jürdeymsin. Жаңа киім кидің дағы алмаған сыймағанын сыйлай қалдың. Көлігіңді айдауға ол бермейсің, саған әлі ерте деп жибайдар күн. Осы айтысқа ұшақпен ұшам дедің және билеті удайды алдым. Онда мен де ұшақпен барам ғой деп әуежайда жүрген көңіл күйді ойландым. Бірақ та сен пойызбен бар деп айттың, естігенде есімді жимай қалдым. Sen bir jarım saatte jetip keldin, al men bir gün er aul üyde aynaldım. Almatını aspandan körsem dep em, bauırına onu da kıymay kaldın. Ey, uşağına sıyatın inin bolsam, uşağına nerttin sıymay kaldım. Oy, kanday kışta. Bari geldi, bari geldi. Naday kesek-kesek tirkestirde tögültüp tastağın akında. Эстрадаға қалай қиып жібердіңіздер, Мақсат Мырза? Бізде енді айтысқа кеткен ұлан ғасыр ғана емес қой. Тоқтар ағам бар, Төреғали бауырым бар, Еркін Нұржан досым бар, Елена Абд Халықова апай бар. Осылардың бәрі айтыстан қанат қағып әнші болып кеткендер ғой. Соның өзі кез келген әнші айтыскер бола алмайды, кез келген айтыскер әнші бола алады дегеннің дәлелі ғой. О! Жақсы айтылған. Досым Қойлыбай ағам айтпақшы есіме түсіп отыр, Арсен бауырыма қарап, ұлан ғасырды осылай аяғы жерге тимей отырған кезінен білеміз айтысқанда кезінде. Көрдіңіздер ме? Мені бір қуантатын екі нәрсе бар ұлан ғасырға байланысты. Біреуі жаңағы Дидар бағана сөз басында айтқанда, бізде тілеген ақынның ұлы айтысады, айтпайдың ұлы айтысады, Дидардың бауыры айтысады. Үшеуін жарысқа қостырып қояды да мені қазығып қояды. Сосын енді осылардың қайсының баласына, қайсының бауырына тартарыңды білмейін жерде бауырын езіліп отыратын бір жағдай бар. Содан бірде кішкене ұлан ғасыр өнерге кетіп, әнге кетіп, кішкене содан жеңілдеп қалған жайым бар. Екіншіден, арқа әннің отаны десек те, эстрадада екеуіңізден басқа, сосын менің сейіл марқұм ағамнан басқа бізде әнші жоқ еді. Міне ұлан ғасыр эстрадаға барды. Осы екі нәрсе өзімді шын қуантады. Ой, рахмет. Талабына нұр жаусын деп айтқым келеді. Назерке, қарындасымның несіне қарап таң қалып отырмын. Осыдан 1-2 жыл бұрын осы Дидарлардың ауылында Талды деген жерде сақ дәуірінен қалған пирамиданың
нелери ашылып, канчама археологтордун баары сол жакта жүр, жер казып, өлгөндөрдү казып атыр. Ал биздин Назеркенин археологу тири жылдызды казып алып, мен Казактын эстрадасына чыгарып. Энди эстрадада кандай археолог керек будан башка? Эстрадада жаңа эсимдер, жаңа жылдыздар, жаш жылдыздар көп. Ал айтыс өнөрүндө бул азыраак сыякты. Сиздер бир айтыс өнөрүнүн жаш жылдызынан айрылып калдык ау деген бир сондай бир өкүнүч болмай ма? Жок, кайтып келип жүрөт чыгар арасында энди. Энди сол жагына өздөрүңүз бир акыл кеңештериңизди айтып, айтыстан бир отла кетип калмауына бир кандай да бир. Жок, биз энди улан гасыр кетти го, биз дидардан айрылып калабыз ба деп сону жан-жагын устап отурмуз. Я, дидар аны айтып жүр соңу кезде. Аны айтып жүр соңу, я. Ал өзүңүздөн сурайык онда. Сизди айтыстан көрө бир аз эстрадага көбүрөөк көңүл бөлүп жүргөн сыяктысыз, оюңуз бар сыякты. Жок, энди жана Максат агам айткандай, ар бир анчы акын боло алмайт, бирок айтыскерлер анчы боло алатынын далилин да келтирип жатыр го. Айтыс деген ол синкреттүү өнөр, айтыскер акын деген бир өзү бир театр деп айтса да болот. Себеби боюна 90 өнөрдү тогуштурган адам го айтыскер деген. Ол өзү мыкты акын да болу керек, мыкты анчы да болу керек, мыкты актер да болу керек, анын күйшүлүгү да керемет болу керек, ол жанагы аудиторияны сезинетин психолог да болу керек, кай жерде не айтуу керекин билүү керек, жан-жакты изденип, тарыхтан да, адебиеттен да, маданияттан да, спорттон да, саясаттан да кабары бар адам болу керек. Энди соңуктан бул анчылык айтыстын бир бөлүгү гана деп өзүм эсептеймин. Жалпы биз анау кейде әлеуметтік желіге ән айтып жүктеп қоямыз ғой. Сол кезде жекеме де жазып жатады, пікір комментарийге де жазып жатады. Неге эстрадаға келмейсің дегендей, осы бір 10 жылдың жүзі болды, бірақ енді ондай бір ойым болғанда емес негізі. Сол кезде де айтатынмын, бірақ мына 2 жұлдыз деген жобаға қатысып, Қуандық Рахым бауырым екеуміз сол жерден жеңімпаз болғаннан кейін біраз бағдарламаларға шақырулар түсті, екеуміз дуэт болып ән айтып жүрдік, одан бөлек Төреғали досым бар. Солар мен бір арасында ән айтып қоятынымыз болмаса, бір жола бет бұрам деген ондай ой жоқ. Сондықтан Мәкең қатты уайымдамай ақ қойсын. Уф деп отырмыз, иә, бәріміз. Қайта айтыста конкурент болады деп уайымдай берсін. Бәрекелді. Қазақтың айтысы жасасын. Енді Улан ғасырдың батырлар жырын жатқа айтатынын атаның тәрбиесін көрген білеміз. Кестелі тіл, өрнекті өлең, батырлар жырында енді кәдімгі барлығы бар онда. Киноңда, клипіңде айналып келген кезде. Қай жырды жақсы көресің? Және де домбыра ұсынсақ, сол жырға кезек берсек. Расында Қами атамыздан Дидар ағам негізі жыр термеші боп өсіп келе жатып, одан кейін айтысқа қызығып, айтыскер болды. Мен де енді Дидар ағамды тыңдап өстім, көріп өстім. Жаңағы айтысып жүрген кездерде мен де батырлар жырына қасып жүретін. Бірақ енді терме жыр онда эстрадаға келінді. Жаңағы домбыраны ұстауымыз саябыр ұстып кетті. Бірақ енді ұмытпаймын. Дәл қазір мен енді орындап берейін. Сахнаға шақырамыз, келіңіздер. Алпамыс батырды да білемін, бірақ бүгін Қазақтың ханы Абылай үзінді орындап берейін. Қошемет. Құрмет, қошемет. Қазақтың ханы оу, Абылай. Ай, Қазақтың ханы Абылай, Абылай ханым бұл қалай. Ақиықты аспанға үш бастай қылып торладай. Құлағанға ұқсайдау Қазақтың қамал қорғанай. Қайғырмаңыз ханзадам, келмей тұр аузым айтарға, батырың өтті бүгін бай.
қиядан қиғу төгілсе, аттың басын тартпаған, қисапсыз қол көрінсе, қорқып жаудан қайтпаған, қазақ деген халқыңнан, батыр шыққан даңқыңнан, қарсыласқан асылдар, қарсыласқан асылдар қорғасындай, балқыған батырың өтті бүгін бай. Botaqtı müyüz boğısı salasında jayılgan, mıltık atkan mergeni kiyin koyday, kayırgan, kulan kolunday tulağan, tülküsü öytdey şulağan. Kız-kızdaydın jerinde, an etiminen tauılgan, batırın öttau bögün bay. Asu salgan o. Аясу салған тас бұзып тарбағатай белінен қол қондырған қос тігіп бөрлі деген көлінен қалмақты шапты шулатып ақшаулының өрінен қоныс қылды найманға бәрін қуып жерінен батырың өтті бүгін бай. Сонда болған асылдар мыналар еді егесіп қара керей қабанбай қанжығалы бүгін бай қаздауысты қазыбек сіргелі қара тілеуке. Ормандай көп орта жүз, содан шыққан төрт түрек, тұғыры болған сол еді сіздей төре сұңқарға, бәйгелі жерде бақ болған сіздей жүйрік сұңқарға. Қайғырмаңыз ханзадам, келмей тұр аузым айтарға, батырың өтті бүгін бай. Еңбек еткен ел үшін, жауда кеткен кек үшін, қазақтың абырой арына сарып қылған бар үшін, қариян келіп жырлап тұр, қариян келіп жырлап тұр, еңбегі сіңген ер үшін, батырың өтті ау бүгін бай ай. Бәрекелді. Ал батырлар жырынан соң біздер өзіңе арнай келіп отырған, Тараздан келіп отырған бір қонағымыз бар. Құпия қонақ деп айтсақ дұрыс болады. Олар қарсы алайық. Ал енді қарсы алайық, қошемет, құрмет. Тараз шаһардан арнайы. Келіңіздер, жайғасыңыздар. Ал қош келдіңіздер, сіздер кім болдыңыздар, таныса отырайық. Тараздан келгендеріңізді білеміз. Біз негізі Тараз қаласынан өзіміз оған ғасыр дегенде жанымызды беріп, күн-түн ұйықтамайтын шын жүрегімізбен жан күйеріміз аға күнітіні Тараз қаласынан арнап келіп отырмыз. Негізі жан күйері мына кісі, қызым. Ал мен кішінің қасында демеушісі дейме, қолдаушысы дейме. Негізі өзім айтысты жақсы көремін. Өзім үйде айтыстың бір несін жібермейтінмін. Дидар Камиевті жақсы көремін. Жаңа Мақсат Аханов ағамызды көріп отырмыз. Өте жақсы көреміз. Ешқандай нелерін жібермейміз. Тамаша. Сөйтіп бір күні 18-ші жылыма, 19-ші жылыма отбасылық айтыс көреміз. Жаңа үйде отырып. Сол кезде қасында отырып көрген отбасылық айтысы көріп, сонда Дидар, Айдар, Ұлан ғасыр үшеуі қатысты. Сол кезден бастап менің қызымның уже қызығушылығы басталды да. Ей, бір күні маған келіп айтады: "Мама, ол тек ақын қана емес екен ғой. Не айтсам, әнші екен ғой" дейді. Қан өзіне сұрайықшы, айналайын. Есімің кім? Сәлеметсіздер ме? Мен есімім Нұрай. Нұрай, ал? Я, мен сол қателеспесем 2018 немесе 2019 жылдары сіздер отбасылық айтыста болғансыздар. Сол кезде менің аным жаңа айта кеткендей Дидар Қамиев ағамыздың айтысын жібермей көретін еді. Одан кейін бір мамамен көргім келді. Көрдім, и мен сізді сол кезде ең алғаш рет көрдім. Одан кейін деген менде андай қызығушылық басталды да. Одан кейін уже уақыт өтті, и мен іздене бастадым осы ағамыз жайлы. Ізденіп, сол ең алғашқы табамын әндері андай жақын көрінді да. Уже одан кейін әндерім бәрі ұнап, қазір таңда фанаткасы болдым. Аха, сіз тек өнеріне ғашықсыз ба, әлде қалай? Негізі маған Ұлан ғасыр ағамыздың өзін өзін ұстауы, сахнадағы әдептілігі, өзіндік ерекше стилімен ұнайды. Аха. Бәрекелді. Тамаша. Ал біздің бір таңғалғанымыз, мына инса дегенді шын айтатын болсам, мен онша былай білмейді екенмін да,
бұл қыз мен телефонымды сұрап алады, мама телефоныңызды бере тұрыңызшы деп. Сен сол мен телефоным арқылы подписка жасаған, өзі инста ашқан. Оның ішінде кем дегенде 700 ба, 800 ба пост бар Ұлан ғасырдың. Иә. Кем дегенде сол сторис күнде Ұлан ғасыр. Иә. Үндемейміз. Бір күні айтады ғой, мама мен дейді, бір тілек арнадым дейді. Соны оқып берсем бола ма дейді. Иә. Армысыздар ардақты ата жұртым. Сақталған ежелдегі салт дәстүрім. Сәлемдесу сөз анасы деген сөз бар. Ұмытпасын жас ұрпақ әдет ғұрпын. Жұлдызындай аспанында қазақтың. Өнеріңмен тамсандырдың ғажапсың. Үстем болсын мерейің мен жасағың. Үлгі болар ұл қыздарға азатсың. Ұлан ғасыр. Сегіз қырлы бір сырлы. Төгілтеді өленімен ән жырды. Аңғарасын шумағында өленнің. Жүрегінде тулап жатқан бір сырды. Ұлан ғасыр қамиятты ақын жігіт. Жан танымен өнерге жақын жігіт. Тамаша, қызыл раушан, балқиямен бар қазақты билеткен батыр жігіт. Бұл жігітке тәңір берген талапты. Туылғаннан туа біткен талантты. Бір басына жетерлік ұстамдылық, қолдан бермес ар намысты табанды. Әй, рахмет. Оу, шүркінай. Құрмет, қошемет. Ал, қошемет пен. Көп рахмет. Қоқтып. Иә, бір түрлі Ұлан ғасыр былай бір түрлі толқып. Негізі бұл күсілерді білем мен. Былай енді білгенде қалай. Бұл күсінің анасы, бірлет біз қайда олдық? Таразыда болған кезде. Жаңа гостиницада бірдеңені ұмытып кеттік. Өзімізбен алып, жаңа шаш қой сол баяғы. Шашты жасайтын, фенді ме әлде кептіретін. Сол бірдеңені ұмытып кеттік. Сол кезде Назерке айтты, осындай сенің фанаткаң бар, сол кісінің мамасы келіп қазір әкеп береді деп. Сол кезде көрдім. Ал менің жанкүйер қызды күнде мені бір белгілей береді, белгілей береді. Қазір ашсам деп белгілейді. Анау белгілегендер кіресіз ғой, домалақ болып. 20-30-ға дейін барады. Сол Назерке айтқам еш, бір мен белгілей береді, сол кім? Белгілемеш деп айтсам қалай деп. Сөйтсем осы кісі екен ғой. Өте ырзамын. Енді белгілей берсін ба? Әлде белгілемесін ба? Өте ырзамын осындай жанкүйерлерім барына. Енді сонау Тараздан келіп отырсыздар. Бұл мен үшін бақыт қой. Көп рахмет сіздерге. Қандай тамаша. Назерке ханымға арналған тағы да бір сыйлығыңыз бар. Сонымен қатар Ұлан ғасырға да бір сыйлығыңыз бар. Табыстай жерсін. Қазағымның аруысың Назерке, мәдениеттің ортасында Сазерке. Ұлан ғасыр жігіттің демеушісі, ішкен асын жерге қойып кешерте. Жетістікке жету үшін өнері, жан аямай еңбек етіп жүргені. Шоу-бизнесте продюсер ханымның Назеркенің еңбек етіп жүргені. Продюсер болу оңай шаруа емес, атқаратын міндеті де қыруар іс. Жалпы қазақ сахнасын көтеру, таланттарға әділ кеңес конкурс. Назеркеге біз айтамыз мың алғыс. Дөңгеленіп жүре берсін шаруаңыз, жаңа берсін еңбегі мен өнері, таба берсін әр уақытта мол табыс. Ой, жақсы. Ақындардың бәрі демалып қалды ғой осы жерде. Ақындардың алдында өлең оқу не деген жүрегінің түгі бар қыз деп отыр. Енді мынау мен бір кішігірім осы Ұлан ғасыр ағамызға естелік ретінде бар еді. Негізі менде Ұлан ғасыр ағаның 300-ден астам суреттері бар. Бірақ енді үлгергенімше шығардым. Вау, қандай күшті. Ал экранға көрсетіп жібер. Жақсы, рахмет, рахмет. Не деген құрмет, не деген ықылас. Өте бір жақсы, әдемі, жылы бағдарлама болды деп ойлаймыз. Келген барша қонақтарға мың алғыс. Осылай шығармашылық бірлестікте бола беріңіздер. Әдемі хит әндерді туындата беріңіздер. Продюсеріне де, әншісіне де, оның анасына да, достарына, жанкүйерлеріне, барлығына мың алғыс. Жасай беріңіздер жақсы адамдар. Бағдарламамызды жақсы адамдарым әнімен түйіндесек. Баршаңызды ортаға шақырамыз. Қабыл алыңыздар. Құштаба
атындай, құс қанатындай. Мейірім қайда, мейірім қайда, береке дейтін базарым қайда. İman мен дәстүр ғажабым қайда, әр қазақ менің жалғызым дейтін. Қазағым қайда, қазағым қайда, жақсы адамдарым, жақсы адамдарым. Бақытты өмірдің басқа адамдарым, тектілікпенен татулық дейтін. Берік болсын шал тас қамалдарым, жақсы адамдарым, жақсы адамдарым. Кем емессіңдер патшадан бәрің, бес күн өмірде жасалсын ылғи. Жақсы амалдарың, жақсы амалдарың, жақсы адамдарың. Бағаламаймыз қолыңда барды, жүрмеді бөлме жолыңда мәңгі. Біз байық кірден, бұзбайық мүлдем, адамдық заңды, адамдық заңды. Жақсылар сау тұратын бүгін, көбімде жайнап тұратын күнім. Жақсылығымен жаудыртып жатыр, жаратқанымның ұрақым нұрын. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты өмірдің басқа адамдарым. Тектілікпенен татулық дейтін, берік болсын шал тас қамалдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кем емессіңдер патшадан бәрін. Бес күн өмірде жасалсын ылғи. Жақсы амалдарың, жақсы амалдарың, жақсы адамдарың. Адамдарым, бақытты өмірдің басқа адамдарым. Тектілікпенен татулық дейтін, берік болсын шатас қамалдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кем емессіңдер патшадан бәрін. Бес күн өмірде жасалсын ылғи. Жақсы амалдарың, жақсы амалдарың, жақсы адамдарым, жақсы адамдарым. Бақытты өмірдің басқа адамдарым. Тектілікпенен татулық дейтін, берік болсын шал тас қамалдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кем емессіңдер патшадан бәрін. Бес күн өмірде жасалсын ылғи. Жақсы амалдарың, жақсы амалдарың, жақсы адамдарың.